Саламатсыздар балалар, біздің бүгінгі тақырыбымыз омыртқасыз және омыртқалы жануарлардың қозғалыс мүшелері. Жалпы табиғаттағы жәндіктер мен жануарлардың қозғалысы олардың қаңқасы менен дене пішініне байланысты сан алуан түрлі қозғалыста болады. Өздеріңіз көріп тұрсыздар жануарлар мен жәндіктерді. Енді осылардың қозғалу мүшелеріне жеке-жеке тоқталайық. Жалпы қаңқаның түрлері гидростатикалық қаңқа, экзоқаңқа, эндоқаңқа деп 3 топқа бөлуге болады. Енді гидростатикалық қаңқа дегеніміз жұмсақ денелі жануарлардың құрсақ бөліміндегі сұйықтық бұлшық еттерге қысым жасайды, бұдан жиырылай бастайды. Мысалы, біздің жақсы білетін моллюскилар, бұлтық құрттар. Екінші экзоқаңқа хитиннен тұрады, денесінің сыртын хитин қаптап тұрады. Пластинкалар қосылатын жерде өзгеріссіз бұдан қозғалысты қамтамасыз етеді. Қорғаныш тірек ағзадағы сусыздануды қамтамасыз етеді. Үшінші эндоқаңқа тірі жасушалардан құрайды. Сүйек, шеміршек, сіңір өсе алады. Сүйектер органикалық және минералды заттардан тұрады. Берік қызметін атқарады олар. Сүйектің байланысуына байланысты қозғалатын, қозғалмайтын деп бөлуге болады. Оны біз 8 сыныпқа барғанда толық өтетін боламыз. Енді мына жерде қарапайымдардың қозғалу сан алуан түрлі болады. Амеба жалған аяқтар арқылы қозғалады. Кірпікшелі кебісшелер ырғағымен, кірпіктерінің ырғағымен қозғалады. Жасыл эвглена талшықтармен қозғалады. Инфузория кірпікшелер арқылы қозғалады. Мына жерде бода талшықтар арқылы қозғалады. Біздің ең жақсы білетін шұғылшан жауын құрты. Бұл гидростатикалық қаңқасы барға жатады. Денесінде қылтандар болады. Осы қылтандардың көмегімен қозғалады. Қылтандар топыраққа тіреліп, дененің алға жылжуына көмектеседі. Денесіндегі бұлшық еттер қысқарып, созылып, қозғалысты қамтамасыз етеді. Шаяндар бас көкірек аяқтары бар, міне көріп тұрсыздар. 5 жұп жүру буын аяқтар, олар бас көкірегінде орналасады. Бірнеше жұп аяқтар қысқыш қызметін атқарады, міне. Олар қорғану және азықты ұстауға қажет етеді. Өрмекшілер. Өрмекші 3 тырнақтары бар. 4 аяқтары арқылы қозғалады, міне. 4 аяқтары арқылы. Ерекше тарақты тырнақтар ұстағыш тор. Өрмекті өру үшін қалған тырнақтары оның бетіменен қозғалу қызметін атқарады. Қозғалу негізгі қызметті 4 жұп аяғы, епті қозғалыстар, тырнақтар, жіп шығару үдерісі арқылы жүріледі. Жәндіктер, мына жерде өздеріңіз көріп тұрғандай сан алуан түрлі жәндіктер бар. Омыртқасыздарды, соның ішінен буын аяқтылар типін біз 3 шаянтәрізділер, өрмекшітәрізділер, буын аяқтылар, буынық денелер типі деп 3 топқа бөлеміз, класы деп 3 топқа бөлеміз. Енді осының ішінен бұлардың дене қызметіне, қозғалысына байланысты жүру, жүзу, секіру, қазу, ұшу қызметтерін атқаратын сан алуан түрлі қозғалыс мүшелері бар. Енді балалар омыртқалы жануарларға тоқтала кетейік. Балық. Балықтың жаңағы жұп көкірек, құрсақ қанаттары. Көкірек, құрсақ жүзуге негізгі қызметін атқарады. Жұп қанаттармен дене пішіні, құйрық бөліміндегі жүзбе қанаттар негізгі қозғалыс қызметін атқарады. Қосмекенділер.
Булар алгачкы курулукка чыккан омурткалуу жаныбарлар. Сондуктан 2 жуп аяктары курулукка бейимделген және секирүү арткы аяктар алдыңгыларына узун, жер бетинде секирип жүрүүгө ыңгайланган. Жүзүү саусактар арасында жаргакчалары бар. Міне осы аркылуу жүзүү кызметін аткарат. Келески жорголоочулар, булардын кыска аяктары бар. Аяктары өтө кыска болгондуктан козголууга куйрук катышат. Және жыландар. Жыландар аяктары мүлдем болмойт, денесинде толкуну тәрізді козгалтат. Теңиз тасбакалар, оларда аяктары жүзүү калактарына айланган. Ушул канаттар, алдыңкы жуп аяктар ушул канаттарына айланган. Желпи уш кабырсын канаттарынын ыры желпи уш кабырсындар ушууга беткейге жүзөт. Кабырсында куйруктун ыры кабырсындар ушууну багыттайды, конууну иреттейт. Куйруктун кабырсындагы конуу кезинде жылдамдыкты реттеп берип отурат. Артқы аяктар жүзүүгө арналган және ар түрлүү болот. Артқы бел, сегиз көз және алдыңкы куйрук омурткалар бирик байланышкан. Жамбас сүйөктөр косулуп, артқы аяктар тирек кызметін аткарат. Энди балдар, бул мисалыбызды корутундулай келек. Жалпы омурткалуу, омурткасыз жаныбарлардын козголуу мүшөлөрү саналууан түрлүү болуп кетет экен. Булар сол козголуу мүшөлөр сырткы ортага бейимделүүнүне байланыштуу козголуш мүшөлөрү де күрделенип дамып отурат. Энди осы күрделенип дамуу боюнча эволюциянын барысында мыңдаган, миллиондогон жылдар бою эволюциянын барысында мүшөлөрдүн күрделене түсүү менен тыгыз байланыштуу болуп келет. Энди балдар, осы такырыпка байланыштуу кыскача тапшырма орундап көрөйүк. Жогоруда айтып кеткендей, канка типине байланыштуу жаныбарларды топтоштура коюңуздар. Мына жерде баардык жаныбарлар аттары менен берилген жантиктер де бар. Энди осуларды канка түрлөрү, багына айттык, гидростатикалык, экзоканка, эндоканка деп жаныбарларга сайкес номерлерин коябыз мына жерге. Сосын түрлөрдүн ерекшеликтерине кыскача сыйпаттама жасайбыз. Жакшы, бейне жазбаны токтотуп коюп тапшырманы орундасаңыздар болот. Соңунда өзүңүздү текшерүүгө мүмкүндүгүңүз бар. Мына туруш жаптар, өзүңүз текшериңиз. Шынайы өзүн текшерди деп ойлойм. Эгерде кателик болсо, өздөрүңүз реттеп кайтадан эстериңизге сактап аласыздар. Жакшы балдар, бул сабак осу менен аякталды. Сау болуңуздар.